Кәне, кәне, мынау не, достар? Қараңыздар, ема, достар, қара, қара, тоқта, тоқта, шық, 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 тез, тез, тез. Қараңыздар, маған неше алмаз берген. Достар, қараңыздар. Мінекей, достар, мен қазір бір программа тарттым осындай алмаздарға арналған. Міне, қазір экранға шыққан осы программа. Кеттік, осы программа тегін алмаз береді ма, бермейді ме, тексеріп көреміз. Так, мен қанша алмаз таңдасам болады? Так, 1500 алмаз таңдай салдым, 5000, бір бәле, 600. Так, енді басамыз. Маған тағы да алмаз сұрап жатыр ма мыналардың? Так, 5000 алмаз деп көрейік, давайте. Так, 5000 алмаз, 5000 алмаз шілей істейді деп ойламаймын енді. Так, мына жақта не мынау енді, түсінбедім. Тағы да алмаз сұрап тұр ма мыналар? Ең максимальный түрін істеп көрейік. Мынау енді біздің регионда бұндай бар ма? Так, по идее, біздің регион Россия еді ғой. Так, ойланып көрейік енді. Жарайды, ана таңдай салайын. Не дейді мынау енді? Ана жаққа бес звездочка бас дейді. Көрдіңіздер ме, достар, өздерінің пайдасына асырып жатыр. Так, осылай жаза салайық енді. Жарайды, көрейік енді. Так, жазамыз, жазамыз, бесеу басамыз және де мындай жазамыз, ада бада деп жаза саламыз и отправить етеміз, достар. И иә, кірдік. Және де келесі осыны күтетін боламыз. Мінекей, 49 рубль. Бұл енді өтірік па, көреміз енді, тексеріп көрейік, кеттік. Міне, достар, қараңыздар, ешқандай алмаз жоқ. Енді біз баг түріндегі жасайтын боламыз, кеттік. Біз енді, міне, магазинге кіргеннен соң одеждаға кіреміз және бір наборды таңдайтын боламыз. Мысалы, бір осы жақтағы ең не еді, анау қымбатын таңдайтын боламыз. Мінекей, осыны енді үш рет басатын боламыз: бір, екі, үш. Мінекей, енді қазір біз коллекцияға кіріп, эмоцияға таңдайтын боламыз. Эмоция таңдаймыз дегенде, ең қымбатты осы жерде алок эмоциясы, сондықтан да осыны біз төрт рет купить ететін боламыз. Мінекей, бір, екі, үш, төрт. Мінекей, достар, енді біз чатқа кіреміз және гильдия. Ой, не болды? Ойбай, мына группаға неғып кіріп кетемін? Міне, достар, енді өзімізге келейік. Гильдияға кіреміз және де осы жерге жазатын боламыз. Так, бір, екі, үш, төрт, алты, жеті, тоғыз, тоғыз жазатын боламыз. Және де тағы да біз бұл жерге так, кк 49 деп жазамыз. Міне, міне, осылай, иә. Дұрыс, дұрыс, дұрыс келіп жатырық. Енді, достар, біз Free Fire'ға бір шығып кіретін боламыз. Кәнекей, маған да қызық болып тұр прям, достар. Давайте, кеттік, давай. Достар, маған өзіме де жаман қатты қызық болып тұр. Енді көрейік, кеттік, қалай болады екен, не істейді, шынымен алмаз береді ме, жоқ па, көретін боламыз. Кеттік, кәне, кәне, мынау не, достар? Қараңыздар, ема, достар, қара, қара, тоқта, тоқта, шық, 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 тез, тез, тез. Қараңыздар, маған неше алмаз берген. Достар, қараңыздар, өте, өте керемет. Достар, мен бұны жасай алмайды деп ойласам, қараңыздаршы, маған неше алмаз бергенін, неткен көп алмаз. Қараңыздар, достар, өте, өте керемет деп сіздерді алдамай ақ қояйын. Мұның бәрі, достар, әзіл болатын. Енді егер де сіздер де тегін алмаз алғыларыңыз келіп, сондай багтарды жасап, түрлі түрлі нелер, приложениелер тартып, оларды тартып, сөйтіп жүрсеңіздер, сіздерге олардың ешқандай пайдасы жоқ, достар, сіздерге айтайын. Сондықтан да каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Әрине, осы видео ұнаған болса. Ешқашан да ондайға сенбеңіздер, босқа уақыт құртады. Ал әзірге бай бай.